10 milyon. 10 milyon 23'te. 23%. Ayına 600 neçe mingdan kim dedi? 665 milyon. Milyar 18 3 жылға қалды. 5 жылға. milyar 10 milyon. 18'e kadar. Assalamualaikum hammaga. Bizlar Milliy bank vakillarimiz, ya'ni Jipek yo'lda bekitilgan vaqtda bankirlar bo'lib hisoblanamiz. Milliy bank bekitilgan. Milliy bank tarafimizda bugungi kunda biriktirilgan mahallalarimizga yengilletilgan kreditlar borda. Сол kreditlar bo'yicha tushunib berу maqsadida jinoyat tushiramiz. Har mahallaga borib, fuqarolarga tushunib berу maqsadida. Birinchi navbatda bizlarning eng qulay nimasi bor, biznesga birinchi qadam degan kreditimiz bor. Bu da жұмыссыз fuqarolar, ya'ni 18 yaşdan 65 yaş aralığınдағы жұмыссыз fuqarolar болса, 10 миллионға шейін пластикаттағы салып берген кредитimiz бар. Bu da өзін-өзі бәндейді. Қара 412 сом төлемі бар, налогқа төлемі өзін-өзі бәндеген үшін. Қандай да бір шаруашылық бола ма, тауықшылық, үйде низат болса, соған қарап тұрып өзін-өзі бәнделесе, соған қарап пластик картасына ақша салып береміз. Яғни бұда кепіл талап етілмейді ешқандай. Оған шұғырда компания кепіл болып береді. Оған 300 мың сом төлемі бар, төлемді ұстап қаламыз. Пластик картаға 9 миллион 700 тасып береміз. Бүгінгі күнде азыр неміз ашық, документ тапсырамын десеңіз, 2-3 күннің ішінде көріп шығып сізге кредит шығарып береді. Екінші неміз бар, келешекке қадам дегеніміз бар да біздерде бұлар. Бұлар келешекке қадам дегенде, мысалы үшін университет оқып жатқан студенттер болады ғой, 4-ші курста, яғни осы жыл келген, яғни біткерейін деп тұрған. Соларға 3 түрлі кредит неміз бар, продуктымыз бар. Onda da жаңағыдай біреуі 10 миллионы мынаға ұқсайды. Проценті бірақ 21%-тен, мынау 23%-тен 18 айға. Айына 665 мыңнан төлейді. Bu 10 milyondan ziyade yok mu? 10 миллионнан зияты жоқ қазірше. Ендігі жылға болып қалар болса. Енді биылға 10 миллион тасқаланып кетті, сол 10 миллионмен беріледі. Екінші, егер көпіріп аламын десек, екі адам аласыға да болады, төлеу имканияты болса. İmkaniyet olsa yıkanma da verebiliriz. Studentlerine ikinci neyimiz var? 300 milyonla şekil dedi. O 300 milyon